Қазір терапия түрлері көп, ал олардың ішінде трендке айналып кеткені де бар. Шегеде тұру немесе шеге йогасы. Әлеуметтік желіде сатху тақтасына тұрып, әсерімен, пікірімен бөлісіп жататындар да жиі кездеседі. Әріптесім Ақбот Асақұлова оның пайдасы мен зиянын біліп, бастысы басынан кешіріп көрмекші. Назарыңыз экранда болсын. Бүгін шеге йогасына келдік. Мамандардың айтуынша, бұл терапия адам бойындағы өкпе реніш, үрей қорқыныш, бала кездегі психикалық жарақаттарды сыртқа шығаруға көмектеседі. Сондықтан мен де бар батылдығымды жинап, бүгін шегеге тұрып көрмекпін. Кейін алған әсерімен бөлісетін боламын. Олай болса, кеттік. Сатху терапиясы соңғы 2-3 жылда кең тарай бастаған йога түрі. Ол адам табанындағы 70 мыңнан астам жеке нүктесіне әсер етеді. Одан гормондар қалпына келіп, қан айналымы, ұйқы безі, бүйрек үсті безінің жұмысы жақсарып, барлық сезім мүшесінің жұмысы қалпына келеді. Және бұл йога түрі 500-ден астам ауруға ем. Бұл жөнде маман Ажар Фархат айтып берді. Адам сатху тақтасына дейін басқа жерлерде мысалы өз-өзін танып, басқа мысалы тренингтерді өтіп, сөйтіп өз-өзімен жұмыс істеген болса, онда иә, сатху тақтасы да өте жақсы көмектеседі. Ал егер мысалы адам бірінші тек қана тақтадан бастап, енді ары қарай болды мен осымен бастап, енді өз-өзімен жұмыс істеймін деген ниет білдірсе, онда сатху тақтасы жақсы негіз болады. Яғни адамның ары қарай дамуына және өзгеруіне деген ниетті осы сатху тақтасы жақсы қалайды. Бұл тақтаны сатып алып, өз бетімен айналысатындар да бар. Ажар ханым оларға бастапқы уақытта жаттықтырушымен жұмыс істеуге кеңес береді. Және психикалық ауытқулар, жүрек, қан, қатерлі ісік ауруларында бұл терапияға қатысуға тыйым салынады. Сонымен қатар, созылмалы аурулардың өршуінде, операциядан кейінгі кезеңде, жүкті әйелдер мен емшектегі баласы бар аналарға, табан терісінде проблемалары бар жандарға да шеге йогасымен айналысуға болмайды. Терапияға алғаш қатысқаннан ақ өмірімдегі оң өзгерістерді байқадым. Барлығы басқаға емес, тек өзіме байланысты екендігін түсіндім. Мен мейірімді немесе керісінше үнемі бірдеңеге көңілім толмайтын кереғар адам болуы мүмкін. Бастысы өзіңді қабылдау. Сол кезде ғана айналаңда барлығы өзгеретін болады. Бұл терапия осыны ұғынуға септігін тигізді. Шегеге тұрмас бұрын ниеттеніп алған жөн. Өміріңізде не мазалайды? Қандай өзгерістердің болғанын қалайтыныңызға орай ниеттеніп, тақтаға тұрғанда соны ойлап тұру қажет. Ал ешбір ойсыз, қандай өзгеріс қалайтыныңызды білмеген жағдайда, тек ауырсынудан басқа ештеңе сезбейсіз. Қазір ғана сатху терапиясын аяқтадық. Басында қорқынышты болғанымен кейін денем үйренісіп кетті. Шеге йогасынан кейін бойдағы жеңілдікті байқадым. Алайда таңда өзіңізде. Басты терапияға қатысуда емес, жан мен тәннің саулығына деген қамқорлықта екендігін ұмытпайық.